Саламатсыздар ма, құрметті достар, сіздермен бүгін 3-ші сыныптың математикасының 27-ші сабағын бастаймыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз мүмкіндіктер тармағы. Бірінші есеп, қима қағазға 3 сан жаз. Мысалы, 3, 6, 9 деп. Олардан 3 таңбалы сандар құрастырып, оларды жаз. Әр түрлі неше нұсқа шықты. Сандардың барлық нұсқаларын құрастырған кезде белгілі бір ережеге сүйенген ыңғайлы. Мысалы, 3, 6, 9 цифрларынан барлық 3 таңбалы санды былай құрастырады. Алдымен жүздіктің орнына 3-ті қойып, содан кейін 6-ны, одан кейін 9-ды осылайша барлық мүмкіндікті таңдау керек. Сол кезде 369, 396, 639, 693, 936, 963 деген сандар шығады. Таңдау тәсілін мүмкіндіктер тармағы деп аталатын сызбамен ауыстыруға болады. Осы нұсқалардың барлығын мүмкіндіктер тармағында көрсетуге болады. Міне астында мүмкіндіктер тармағын көрсетіп қойған жүздіктер, ондықтар, бірліктер деп. Мынау біріншісі бұл жүздік болып есептелінеді. Екіншісі ондық, мынау бірлік. Енді осылайша мүмкіндіктер тармағын құрастырған. Бірінші 3-ті жазған, 6-ны жазған, 9-ты жазған. Одан кейін 3-ті жазып қойғандығы үшін тек қана 6 мен 9-дан құрастырған. Бірінші 6-ны, одан кейін 9-ты қойып, одан кейін 10-ға 9-ты, бірлікке 6-ны қойып. Солайынан барлығын кезек-кезек жазып шыққан. Осы тармақтағы әрбір жол шешу нұсқаларының біріне сәйкес келеді. Неше нұсқа болса, сонша тармақ болады. Мүмкіндіктер тармағы шешімдердің барлық нұсқасын табуға көмектеседі. Мысалы, 369 саны тармақта қызыл түспен берілген. Келесі есеп. Есептерді шығар. Асханада түскі астың екінші тағамына ет, балық және қуырдақ, ал тәттіге тоқаш, балмұздақ және жеміс даярланды. Бір екінші бір тәтті тағамды таңдау керек. Түскі асты таңдаудың әр түрлі неше нұсқасы бар. Мұндай есепті шешуде мүмкіндіктер тармағын пайдаланған ыңғайлы. Әр бір тағамды нүкте арқылы белгілейік. Бұл жерде қараңыздар. Бірінші тағамға ет, балық, қуырдақ. Ал тәттіге тоқаш, балмұздақ, жеміс даярлады. Осы жерден біз мүмкін болатын нұсқаларды таңдау керекпіз. Біріншісі ол ет, тоқаш. Міне, біріншісі ет, тоқаш. Ет, балмұздақ. Ет, жеміс. Үш нұсқа кетті, е? Одан кейін балық пен тоқаш. Немесе балық пен балмұздақ. Немесе балық пен жемісті таңдаса болады. Келесі, қуырдақ пен тоқаш. Одан кейін, қуырдақ пен балмұздақ. Қуырдақ пен жемісті таңдаса болады. Сонда барлығы, мынау бірінші нұсқа, екінші нұсқа, үшінші нұсқа, төртінші нұсқа, бесінші нұсқа, алтыншы нұсқа, жетінші нұсқа, сегізінші нұсқа, тоғызыншы нұсқа болып, 9 нұсқа бар болып шықты. 9 нұсқа. Келесі есеп. Асханада түскі астың бірінші тағамына кеспе көже және нарын, ал екіншіге ет, балық және қуырдақ даярланды. Екі түрлі тағамнан тұратын түскі астың неше нұсқасы бар? Мұндай есепті шығару үшін мүмкіндіктер тармағы былай беріледі. Бірінші кеспе көже және нарын, ал екіншіге ет, балық, қуырдақ. Енді қанша нұсқа болатындығын анықтаймыз. Бір, мына мен екі, мына мен үш. Сонда кеспе көже мен ет, кеспе көже мен балық, кеспе көже мен қуырдақты таңдаса болады. Одан кейін нарын мен ет, нарын мен балық, нарын мен қуырдақты таңдаса болады. Сонда мынау 4, мынау 5, мынау 6 болады.
Сонда барлығы бұл жерде 6 түрлі нұсқа бар екен. 6 нұсқа бар. Келесі есеп. Егер осы асханада шай, шырын және сүт беретін болса, онда 3 түрлі тағамнан тұратын түскі асты қалай таңдауға болады? Барлық нұсқасын жаз. Мына жердегі біз бірінші ә деген есепті пайдаланып, сол жердегі есептерді шығарсақ болады. Ол шиналарды өшіріп тастайын, сіздер әдемі қылып жазып алыңыздар. Бірінші, сонда біз кеспе, көже, ет және мына жаққа өзіміз шай, шырын, сүт деген сусындарды қосып шығамыз. Сонда етке бірінші шай, екінші шырын және сүт алады. Міне. Келесіге, балықта да дәл солай. Сүт, шай, және шырын. Келесі де қуырдаққа шай, шырын, сүт болады. Бұл жерде байқап қарасаңыздар, бұл тек қана кеспе көженің ғана тармақтары, иә? Сонда бұл жерде бізде 9 тармақ пайда болды. Барлығы. Енді нарынмен тағы бір тармақты құрастырамыз. Барлығы 9 тармақ деп қояйын. Енді нарынмен де дәл осындай тармақ шығады. Бірінші былай кеспе көжемен байланыстырып шығамыз әр қайсысын. Одан кейін кеспе көжен алмайды, тек қана нарынмен алып ішеді. Сонда барлығы мына жақта да 9 тармақ. Сонда 18 нұсқа болады. Жауабы 18 нұсқа. Келесі есеп. Мүмкіндіктер тармағын құрыңдар. Әлияда оқушы киімінің жиынтығы бар. 3 кофта, 1 белдемше, 1 шалбар. Ол қанша киімдер жиынтығын құра алады? Бірінші мына жаққа белдемше деп жазып қояйық. Және шалбар. Енді осыны қарастырып кию керек. Кофтаның біріншісі. Кофтаның екіншісі, кофтаның үшіншісі. Сонда бір нұсқа, екі нұсқа, үш нұсқа болды, иә? Үш тармақ. Енді келесі тағы бір тармақ, екі тармақ, үш тармақ. Сонда барлығы 6 түрлі тармақ. Сонда 6 нұсқа болады. Келесі есепке өтеміз. Есептерді шығар, тапсырманы орындауға кіріспес бұрын бірге қалай жұмыс жасау керектігін еске түсіріңдер. А. А, В кесіндісінің ұзындығы 6 сантиметрге,
ал СД кесіндісінің ұзындығы 24 сантиметрге тең. Екінші кесінді бірінші кесіндіден неше есе ұзын? Ол үшін біз есе деп тұрғандықтан бөлеміз. Yeah? 24-ті бөлеміз 6-ға. Сонда 4 деген жауап болады. 4 есе жауабы 4 есе ұзын. Келесі есеп. АВ кесіндісі 6 сантиметр, ал СД кесіндісі 24 сантиметрге тең. СД кесіндісі АВ кесіндісінен неше сантиметрге ұзын? Бұл жерде есе деп тұрған жоқ, тек қана неше сантиметрге ұзын деп тұр. Сол себепті біз 24-тен 6-ны алып тастаймыз, 18 сантиметр болады. Сонда ол 18 сантиметрге ұзын болып есептеледі. Жауабы деп 18 сантиметрге ұзын деп жазамыз. Келесі есепке өтейік. Біздің сыныпта көптеген қыздар секіртпемен секіргенді және жасырынбақ ойнағанды ұнатады. Сызбаға қарап, сұраққа жауап бер. Қанша қыз секіртпемен секірді? Мына жерде бізге екі түрлі жиын берген. Біреуі секіртпе жақсы көретін оқушылар, біреуі жасырынбақ ойнағанды ұнататын оқушылар. Сұраққа жауап беретін болсақ, қанша қыз секіртпемен секірді? Сәуле секірді 1, Оразгүл секірді 2, Әсел секірді 3, Сандуғаш секірді 4, Нұргүл секірді 5. Сонда 5 қыз секіртпемен секірді. Келесі, қанша қыз секіртпені де жасырынбақты да ойнады дейді. Сонда Сәуле мен Оразгүл 2 қыз. Келесі, Әселдің секіртпемен секіруді ұнататыны рас па? Иә, себебі ол Әсел секіртпе жиынында орналасқан. Иә, рас деп жазып қоямыз. Сызбаға қарап сұрақтар ойластырып, оны досыңа қой. Тағы бір сұрақ құрастырып жазайық. Жасырынбақ ойынын қанша қыз ойнады деп сұрақ қоямыз. Қанша қыз ұнатады деп қояйық. Жасырынбақты Сәуле, Оразгүл, Маржан, Нұрай, Әлия ұнатады. Сонда 5 қыз ұнатады екен. Келесі есепті шығарайық. Кесте бойынша теңдеу құрып, оны шеш. Өзіміз ойымыздан кесте құрастырамыз. Соны біз шығару керек біз. Мына жерде бірінші қосылғыш белгілі, екіншісі белгісіз, оны x деп аламыз. Және тең деп жауабы 540 деп аламыз. Бірінші осы теңдеуімізді шығарайық. Сонда 120 қосамын. Мен былай қойыппын ғой. 120 қосамын 2 тең болады 460 деген жауапты аламыз ғой. Былай тігінен кетеді екен. Тігінен кетеді. Осылай құрастырып шығамыз. Сонда 460 болады. Енді x-ті тауып аламыз. X-ті табу үшін 460-тан аламыз 120-ны. Сонда x-іміздің жауабы тең болады 340-қа. Жауабын тексереміз. 120 қосамын 340 тең болады 460-қа. Енді мына жаққа олардың жауаптарын жазып қояйық. Жауабы 340 деп жазып қоямыз. Келесі теңдеуді шығарамыз. X-ға қосамын 89-ды. Сонда тең болады 689. X-ті табу үшін 689-дан 89-ды алып тастаймыз. Сонда X-іміздің жауабы 600 болады. Енді жауабымызды тексеріп көрейік. 600-ге қосамын 89-ды. Сонда
689 шығады. 689 тең болады 689. Сонда мына жердегі x-ымыздың орнында 689 болады. Енді келесісін шығарайық. Сабақты кішкене қатырып, жазып алсаңыздар болады. 540-қа қосамын x-ті, сонда тең болады 800-ге. Енді x-ті табу үшін 800-ден алып тастаймыз 540-ты. Сонда x-іміздің жауабы 260 болады. Тексеріп көрейік. 540-қа қосамын 260-ты, тең болады 800. Сонда мына жағымыз 800, тең болады 800. Жауабы 260 болады. Келесі енді 4-сін шығарайық. Бұл жерге азайғыш, азайтқыш, айырманың мәні деп берілген. Осы бойынша шығарамыз. Жеті жүз жетпістен аламыз x-ті, тең болады 540-қа. Енді x-ті табу үшін 770-ден 540-ты алып тастаймыз. Сонда x-іміз тең болады 230 деген санға. Енді тексерейік. 770-ден аламын 230-ды, сонда 540 болады. Енді мына жер 540 тең 540 болады. Сонда жауабы мына жерде 230 болады. Келесі есеп. 6-тан аламын 430-ды. Сонда жауабы 560 болады. Енді x-ті табу үшін 560-ға қосамын 430-ды. Сонда x-іміз тең болады 990-ға. Жауабы 990-нан аламын 430-ды. Тең болады 560-ға. 560 тең болады 560-ға. Сонда жауабы 990 болады. Келесі 870-тен аламын x-ті, тең болады 70-ке. X-ті табу үшін 870-тен аламын 70-ті. Сонда x-іміздің жауабы 800 болады. Сонда 870-тен аламын 800-ті, тең болады 70-ке. Мына жердің жауабы 70, тең болады 70-ке. Сонда мына жердің жауабы 800 болады. Сонымен оқушылар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Енді келесі сабақта 28-ді орындаймыз. Сол себепті менің каналыма лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Себебі мені жоғалтып алмас үшін. Көп-көп рахмет, сау саламатта болыңыздар.